Қазақстанға дәлдігі жоғары заманауи геодезиялық жүйе керек. Қазір кеңестік кезеңнен қалған жүйені қолдануға мәжбүрміз. Ол әбден ескірген және жұртты әбігерге салып жүр. Деректердің дәлдігі төмен болғандықтан кей елді мекеннің координаттары әртүрлі болып кетеді. Мәжілісте геодезия және картографияның қазіргі жағдайы талқыланып, тиісті заң жобасы қаралды. Толығырақ әріптесім Берік Көшербай тарқатады. Тікелей эфирге шығуға әзір тұр. Берік, сөз өзіңізде. Қайырлы күн. Қайырлы күн Алла. Қазір Қазақстан 1942 жылға SK-42 деген координаттар жүйесін қолданады. 80 жыл бұрын жасалған жүйенің дәлсіздігі 9-10 метрге дейін жетеді. Бұл әрине қазіргі заман талабына сай емес. Қолданыстағы геодезия және картография туралы заңда ескі 20 жыл бұрын қабылданыпты. Ал бұл аралықта цифрлық технологиялар мен спутниктік жабдықтар пайда болды. Кеңістік деректердің дәлдігіне, өлшеу тиімділігіне және қол жетімділігіне деген талаптар өсті. Геодезия және картография саласының жағдайы мемлекеттегі кадастр мен жер мүлік қатынастарының сапасына тікелей әсер етеді. Сондықтан ескі жүйемен заңды жаңалау өте маңызды шаруа болып тұр. Халықтың көпшілігі геодезия ғылымымен таныс емес, бірақ біздің айналамыздағы жағдайлардың барлығы адам өмірі мен жалпы ел үшін оның маңыздылығы туралы мысалдарға толы. Біз тұратын және жұмыс істейтін ғимараттарды, жүретін жолдар мен көпірлердің жобалау және салу кезіндегі қателіктерді жою, сондай-ақ ұшақтардың ұшуы мен қону кезіндегі кедергілерді анықтау және тағы басқалар геодезиялық өлшемдердің дәлдігіне байланысты. Жоғары дәлдіктегі геодезиялық координаттар жүйесімен қамтамасыз ету үшін жаңа заң жобасы әзірленген. Бұл құжат елдің бірыңғай цифрлық картографиялық негізін құру үшін керек. Ұлттық кеңістік деректер инфрақұрылымын құру көзделіп отыр. Бұл жоба кеңістік деректерді бір платформада, бір форматта және бірыңғай талаптарға сай жинауға мүмкіндік береді. Алла, мендегі ақпарат осы, сөз сізгіні сізде. Рахмет әріптес, студиямен тікелей байланысқа шыққан Берік Көшербай.